Сәлем достар, бүгін біз сіздермен электролиттегі электр тоғы, яғни ерітіндідегі электр тоғымен танысамыз. Енді алдымен біз бұл тақырыппен негізі 8-ші сыныптан таныспыз. Енді еске түсіріп өтейік. Электролит дегеніміз не еді? Электролит дегеніміз, яғни судағы ерітіндісі электр тоғын өткізетін қоспаны біз электролит деп атайтынбыз, яғни қандай да бір қосылысты алсақ, мысалға тұздың немесе қышқылдың, күкіртті қосылыстар бар бізде, азот қышқыл қосылыстар бар, соның бәрі егер суда еріп, суда ерігеннен кейін ол электр тоғын өткізетін болса, осында ерітіндіні біз электролит деп атайды екенбіз. Енді бұлған байланысты біз көптеген тәжірибелерді еске түсіруге болады. Мысалға, егер таза су болса, ешқандай құрамында минерал жоқ таза су болса, ол электр тоғын өткізбейді. Егер оған қандай да бір тұз салатын болсақ, ол ерігеннен кейін электр тоғын не істей бастайды? Өткізе бастайды, Осындай тәжірибелерді көрсек болады. Енді сонымен қоса осы тақырыпта біз электролиттерде тоқ жүрген кезде қандай процестер орын алады, соған тоқталатын болайық. Алдымен диссоциация деген ұғыммен танысайық. Яғни ол дегеніміз жаңағы затымыздың, яғни суға түскен кезінде иондарға бөлінуін біз диссоциация деп атайды екенбіз. Ал осы диссоциация нәтижесін, яғни оның қанша мөлшері ионға айналды, соны сипаттау үшін біз жаңағы диссоциация дәрежесі деген шамамен танысады екенбіз. Ол бізде альфа деген әріппен белгіленеді. Ол N иондалған молекулалардың санының жалпы молекулалардың санына қатынасына тең болады екен. Егер альфа үлкенірек болса бізде, яғни бізде альфаның мәні көбейген сайын, демек ол жердегі иондардың саны көп, электр тоғын жақсы өткізеді, яғни зарядты тасымалдайтын бөлшектер бар дегенді түсіндіреді екен. Ал осы иондалған молекулалардың саны азырақ болған сайын, ол электр тоғын қайтеді екен, баяу өткізеді екен. Енді біз мына суретке назар аударайық. Яғни мына жерде қандай да бір сұйықтық құйылған деп есептейік. Сұйықтық құйылған су мысалға, H2O. Енді осыған мынау жаңағы мыс пен күкірт қышқылының бірлескен затты салатын болсақ, осы ерітіндіде ол еріп екі ионға айналады екен. Яғни мыстың ионы және күкірт қышқыл ионы. Яғни SO4-ті егер оны суға салатын болсақ, ол ары қарай не істейді екен? Иондалады екен. Яғни нәтижесінде бөлек мыстың ионы и күкірт қышқылының ионы пайда болады екен. Енді тура сондай суда бұл жерде бөлінеді, H2O-мыз да бөлініп, ол не істейді екен? Яғни H плюс және OH минус иондарға ыдырайды екен. Енді осында иондарға ыдырап тұрғаннан кезінде ерітіндіге біз электр тоғын жіберетін болсақ. Яғни мынау тоқ көзі, бізде кәдімгі тоқ көзінің оңына жалғанған электрод, яғни металл, таяқша деп алайық бір. Соны егер оң тоқ көзін жалғасақ, ол оң зарядталады. Ал кересі теріс жағына жалғанған электрод, ол теріс зарядталады. Енді мынаның ішінде бөлінген жаңағы иондар не істей бастайды? Бағытталған қозғалысқа ие бола бастайды. Әрине бұл жерде екі-ақ ион болмайды ғой, енді сіздерге түсінікті болу үшін суретке осында екі түрін ғана салып қойдым. Яғни осы бір молекуланың өзі екі ионға бөлініп, олар не істейді? Бұл жерде самыңдағы молекула, яғни жаңағы теріс иондарына оң жаққа қарай жылжи бастайды, ал оң иондар керісінше мына терісіне қарай, теріс электродқа қарай не істей бастайды? Жылжи бастайды. Нәтижесінде бағытталған қозғалыс пайда болып, электр тоғы мына ерітінді арқылы өте бастайды. Енді осы кезде қандай процесс орын алады десек, яғни мына жақта теріс жағына жиналған оң иондар, бұл жақтан, яғни сутек бөлініп, ал мына мыс мына электродтың сыртына жұқа қабықша болып жабыса бастайды.
яғни жабыса бастайды. Осындай электролиттан тоқ жүрген кезінде қандай да бір жаңа заттың түзілуін біз яғни электролиз құбылысы деп атайды екенбіз. Яғни мына жерде мыстың жұқа қабығы пайда болады екен. Сәйкесінше оң жағында, мына жақта ол жерде яғни көпіршіктер пайда болады. Яғни мына жақтағы теріс иондар бірігіп ең соңында оттекке айналып, мына жақта не істей бастайды екен? Көпіршік болып жоғары қарай шыға бастайды екен. Осындай кезінде қанша масса пайда болады, яғни мына мыстың қанша мөлшер пайда болады, немесе массасы қаншаға тең мыс пайда болады. Яғни Фарадей деген ғалым мына жердегі мыстан қанша масса бөлінеді, яғни қандай массадағы мыс пайда болады осы электролиз кезінде, соны зерттеген екен. Ол зерттеу нәтижесінде екі заң ұсынған, яғни бірінші заңы ол оның массасына тәуелді. Осы жердегі массасы, осы бөлінетін жаңа заттың массасы, ол К көбейтілген Q-ға тең деп алған. Бұл жердегі К дегеніміз ол электрохимиялық эквивалент деп аталады. Ол бізде М бөлінген Q-ға тең. Яғни К-мыздың өлшем бірлігі, демек К-мыздың өлшем бірлігі ол бізде 1 килограмм бөлінген неге? Кулонға тең деген сөз. Оның мағынасы қандай? Электрохимиялық эквивалент дегеніміз. Ол яғни бойынан жаңағы 1 кулон заряд өткен кезінде қанша килограмм зат түзіледі. Яғни мына осы электролит арқылы 1 кулон заряд өтсе, мына жерде қанша килограмм мыс пайда болады. Соны сипаттайтын шама екен. Сондықтан бұл электрохимиялық эквивалент әр заттың жеке тегіне тәуелді екен. Ол мыс үшін басқа, күміс үшін, яғни әр қайсы қосылыстардың құрамындағы металдар үшін химиялық эквиваленті әртүрлі болады екен. Енді осы жерден біз ары қарай Q-ді түрлендіретін болсақ, яғни Q-мыз тең болады тоқ күші мен уақыттың көбейтіндісіне. Енді осы бойынша түрлендіретін болсақ, M-мыз неге тең болады екен? K көбейтілген I көбейтілген T деген мынандай түрленген формасымен алсақ болады екен. Енді екінші заңы бізде электрохимиялық эквивалент, яғни К мен кәдімгі химиялық эквиваленттің арасындағы байланысты сипаттауға арналған екен. Яғни мынау бізде сонда бірінші заңы болды Фарадейдің. Ал екінші заңы ол бізде осы К мен, яғни К мен химиялық эквивалент М бөлінген N, яғни молярлық масса мен N-нің арасында қандай байланыс бар, соны сипаттайды екен. Енді мына жақтағы М-ді өрнектейтін болсақ, яғни бізде зат мөлшері бойынша М бөлінген М, ол N бөлінген N А-ға тең. Осы жерден М-ді табатын болсақ, ол N көбейтілген М бөлінген N А-ға тең. Енді ары қарай Фарадейдің бірінші заңын пайдаланып біз массаны есептейтін болсақ, мына I мен T-ның көбейтіндісін біз не деп алайық? Q деп алайық. Сол кезде M-міз неге тең болатын еді? K көбейтілген Q-ға тең болады. Ал осы жерде Q-ді өрнектейтін болсақ, Q дегеніміз неге тең? Ол N көбейтілген E көбейтілген N-ға тең. Яғни элементар заряд бойынша өрнектейтін болсақ. Осыны енді біз орнына қояйық. Сонда M-міз тең болады K N көбейтілген E көбейтілген N болды. Енді біз бастаптағы мына формулаға келейік. Яғни мына формулаға қарасақ, ол жерде M-міз N көбейтілген M бөлінген N-а болып тұр. Соны мынамен теңестірейік. Теңестірсек екеуін, яғни N көбейтілген M бөлінген N-амыз демек тең болып тұр. Мына жақтағы жаңағы Фарадейдің бірінші заңы бойынша, яғни K N көбейтілген E көбейтілген N болып тұр деген сөз. Осы жерден N-дарды қысқартатын болсақ, онда K көбейтілген N көбейтілген E неге тең болып тұр? M бөлінген N А-ға тең болып тұр. Осы жерден K-ны табатын болсақ, K-мыз тең болады. Бізде M бөлінген N-А көбейтілген E көбейтілген N деп алайық. Өйткені бізде мына шама неге тең?
ол химиялық эквивалентке тең. Ал бір мына жердегі Na бөлінген Е дегенді біз көбейтіндісін, яғни Авогадро саны мен элементар зарядтың көбейтіндісін біз Фарадей тұрақтысы деп, оны Ф мен белгілеп аламыз. Яғни 6,102 көбейтілген оның 23 дәрежесін 1,16 көбейген оның -19 дәрежесіне көбейтіп, оны біз Фарадей тұрақтысы деп аламыз. Сол кезде бізде К-мыз неге тең болып тұр екен демек? К-мыз тең болып тұр екен, мынау бізде М бөлінген N, бұл бізде яғни химиялық эквивалент көбейтілген 1 бөлінген F-қа тең болып тұр екен. Мынау бізде Фарадейдің екінші заң болып табылады. Яғни балалар, Фарадейдің бірінші заңы бойынша біз жаңағы өткізгіштің электролиттің бойынан тоқ жүрген кезінде электролиз нәтижесінде мына электродта жиналатын жаңа заттың массасын есептей аламыз. Ал екінші заңы бұл бізде, яғни бұл жерде К деген электрохимиялық эквивалент деген шама енгізді қой К. Сол электрохимиялық эквивалент пен химиялық эквивалент, яғни М мен N-нің қатынасының арасындағы байланысты не істейді екен? Сипаттайды екен. Бұл бізде мынау екінші заң болып табылады екен. Балалар, бүгінгі тақырыпта біз сіздермен электролиз заңдарымен таныстық, яғни Фарадейдің екі заңымен, сонымен қатар электролиз дегеніміз не, электролит дегеніміз не, яғни электролиттен тоқ жүрген кезінде қандай құбылыстар пайда болады, сонымен таныстық. Енді көп жағдайда осы электролиттен өткен тоқ арқылы бізде жаңағы металдарды басқа заттың сыртына, яғни қаптау, сол бізде жүзеге асырылады. Яғни белгілі бір бұйымдарды қарасақ, зергерлік бұйымдар оның сырты алтынмен немесе күміспен қапталған болуы мүмкін. Яғни осыларды солай күміс немесе алтын қабатпен оларды қаптау үшін біз осы электролиз құбылысын қолданады екенбіз. Бүгінгі тақырыптың берілген сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астына пікір қалдырыңыз. Мен сіздерге жауап беретін боламын. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.